Шетелде тұратын 80-нен астам этникалық қазақ бала Ақмола облысындағы жазғы тынығу лагерлерінде бас қосты. Франция, Түркия, Иран, Қытай, Монголия мен ТМД елдерінен келген жеткіншектер өздерінің тарихи отанына алғаш рет табан тіреп отыр. Олар осы жерде тіл үйреніп, салт-дәстүрлермен танысуға мүмкіндік алмақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша, балалардың көпшілігі болашақта Қазақстанға көшуге ниет білдірген. 13 жастағы ресейлік Самира мен 15 жастағы өзбекстандық Жандос Қазақстанға алғаш келген. Олар табиғаты тамаша Бурабайдағы демалысты естен кетпес естелік деп есептейді. Ата-бабаларының жеріне келгендегі толғыныстарын да жасырмайды. Қазақ мәдениетімен кеңінен танысу барысында ерекше әсерге бөлендік дейді балақайлар. Мне понравилось, в принципе, весь Казахстан. Әртүрлі елден келсек те, ұлтымыз бір, барлығымыз қазақпыз. Маған олармен ортақ тіл табысқан ұнайды. Қазақстанның Нұр-Султан, Атырау қалаларында болдым. Ерекше әсерге бөлендім. Келешекте мен осы келіп, Қазақстан Республикасында жасау ниетім бар. Құдай қаласа болашақта менде Қазақстан Республикасының азаматтығын аламын. Бұл жерде қазақи салт-дәстүрлердің барлығы сақталып қалған. Мысалы, киіз тоқу, дегенде садақ ату, атқа міну, тағы да сол сияқты тағы да басқа қазақи салт-дәстүрлер. Жазғы лагерде балаларға қазақ тілі, робототехника, мобилография, кәсіпкерлік және жоспарлы басқару курстары бар. Тіпті тарихи отанынан алыс тұрса да, қазақтың ұлттық музыкалық аспаптарын меңгеріп алған балаларда кездеседі. Лагер басшылығының айтуынша, мұндай шаралар жастардың өзара байланысын нығайтып, ой өрісін дамытуға сеп болады. Домбыра тартып үйренетін балалар, қазақ үйі тігеді, атқа мінеді. Әрине, оның бүгін жеткілікті емес. Қазақ өзіміздің ұлттық дәстүрлік салт-дәстүрмен танысады. Қазақша күрес деген болады балалардың арасында. Және осы Қазақстандағы балалармен танысады. Бұл жалғыз этникалық қазақтар емес бұл лагерде. Бұл жерде осы Қазақстанның жергілікті балалары қатысады. Жалпы солармен достасады. Шетелдегі қандастарды қолдау шаралары мұнымен шектелмейді. Жыл сайын қазақстандық жоғарғы оқу орындарында өзге мемлекеттердегі этникалық қазақтардың білім алуы үшін 5000 грант бөлініп отыр. Нұрлан Жақпеков, Аслан Абуталипов, Виктор Полянный, Ақмола облысы, Хабар 24.